Конституция күні қарсаңында Қызылорда облысында жарық диодты шамдар шығаратын кәсіпорын ашылды. Индустрияландыру картасы аясында жүзеге асқан жобаның құны 98 миллион теңге шамасында. Жалағаш ауданындағы серпін өндірістік аумағында орналасқан зауыт жылына 30 мың данадан астам шам шығаруға қауқарлы. Өндіріс ошағы бір айда 2 мың дана кеңсе және 300 мың дана көше шамын әзірлейді. Сонымен қатар 300 дана ірі жарықтандырғыш прожектор құрастырылады. Зауыт өнімдері қуат көзін 3 есеге дейін үнемдейді және ұзаққа барады. Қазір Жалағаштың ең үлкен көшесі осы диодты шамдармен жарықтандырылған. Кәсіпорын толық қуатты жұмыс істеген уақытта қызметкерлер саны 35-ке жеткізіледі дейді зауыт басшылығы. Келешекте әрі қарай ауыл шаруашылығы не болғаннан кейін, аудан болғаннан кейін аппарат стенді, комбайн, сосын жаңа токарный станок, фрезер қойғымыз келіп отыр. Одан әрі қарай тағы Беларусьпен қазір контракт қойып отырмыз. Мына майды мысалы бір ауыстыратын майды үш ауыстырғанда бір ақ рет ауыстыратын соны қоямыз келешекте. Енді жобаларымыз бар.